Бүгін мәжілістің жалпы отырысында Астана халықаралық қаржы орталығының конституциялық заң жобасы мақұлданды. Енді әңгімемізді осы құжаттан бастайық, жалпы оның ерекшелігі қандай және қандай тетіктерін айрықша атап өтер едіңіз? Жалпы бүгін парламент мәжілісінде расында да Астана халықаралық қаржы орталығын туралы конституциялық заң қабылданып, сенатқа жіберілді. Бұл заңды қабылдау мақсатымыз ең бірінші елбасының жаңағы Астанада осы ел ордамызда халықаралық қаржы орталығын құру туралы жарлығын жүзеге асыру болды. Және де осы қаржы орталығын құру арқылы біз өзіміздің қаржы нарығын дамытамыз. Сонымен бірге елге инвесторлар тартамыз деп отырмыз. Жалпы мына қаржылық қызметтердің сапасын жақсарту бұл жерде көзделіп отыр. Сіз енді жалпы айтып өттіңіз ғой. Енді осы халықаралық қаржы орталығының қатысушыларына қандай жағдайлар жасады? Қандай жеңілдіктер жасалады? Жалпы мына халықаралық қаржы орталығына қатысушыларға қолайлы жағдайлар жасалғалы жатыр. Ол заңда көрсетілген нақтылап атап айтатын болсақ, бірінші ерекше құқықтық режим қалыптасады бұл жерде. Яғни қаржы орталығының актілері әлемдегі жетекші қаржы орталықтарының нормативтік құжаттары негізінде қабылданады да осы заңға сәйкес жүзеге асырылады. Яғни бұл жерде бюрократтық болмайды. Яғни ол халықаралық стандарттарға сай келеді. Екінші, жаңағы осы қаржы орталығына қатысушыларға салықтық жеңілдіктер қарастырылады. Мемлекет 50 жылға оларға салықтық жеңілдіктерге кепілдік беріп отыр. Яғни ол мысалы корпоративтік табыс салығынан босату, мысалы жаңағы кейбір жаңағы қаржы қызметтерін түсетін кірісті осы салықтан босату. Сонымен бірге мына шетелдік азаматтар келіп жұмыс істеймін десе, қаржы орталығында еңбек істеймін десе, олардың табыс салығынан босату қарастырылып отыр. Бұл да мен ойлаймын, бұл қаржы орталығына келем деушілерге, осы Қазақстанда жұмыс істеймін деген осы қаржы орталығында азаматтарға, кәсіпкерлерді ынталандыруға. Және осыдан бөлек мына визалық режим. Иә, сонымен қатар мына шетелдік азаматтар, осы енді көбінесе біз енді шетелдік қаржы ұйымдарымен байланыста боламыз ғой, солардың азаматтары келіп жұмыс істеймін десе, оларға жеңілдетілген шетелдік виза аэропортта беріледі. Сол 5 жылға дейін беріледі. Бұл да мен ойлаймын тиімді болады деп. Енді осы Астана халықаралық қаржы орталығында қандай мемлекеттік органдар, ведомстволар кіреді ішіне? Қандай? Жалпы мына қаржы орталығының өзінің органы бар. Өзінің актілерін қабылдайды, сол арқылы ол өз жұмысын реттейді. Сонымен бірге мына Астана халықаралық қаржы орталығының жаңағы сонда көрсетілетін қаржылық қызметтерді реттеу үшін жаңағы арнайы комитет құрылады. Бұл ұлттық банк оны құрады және сол арқылы мына осы қаржы ұйымдарының жаңағы жұмыстарына, жаңағы қызметтеріне жаңағы бақылау, қадағалауды ұйымдастырады жалпы. Енді өзіңіз әңгімеңіздің басында әлемдегі алдыңғы қатарлы қаржы орталықтарын сөзге тиек етіп кеттіңіз ғой. Осы тұрғыда менің сұрайын дегенім, осы бірнеше ірі қаржы орталықтарының арасынан Дубайдың үлгісі неге негізге алынды? Жалпы осы қаржы орталық туралы заңды дайындау барысында көптеген қаржы орталықтарының жаңағы жағдайлары, тәжірибелері зерттелді, сол арқылы осы заң дайындалды. Ең бірінші Дубай әлемдегі қаржы орталығы. Соның тәжірибесі. Ол өйткені көптеген әлемдік ірі компанияларда сол қаржы орталығында олардың өздерінің акциялары сатылады. Оларға тиімді жағдай, қолайлы жағдайлар жасалған. Және олардағы жаңағы салық жеңілдіктері, осылардың бәрі осы заңда жаңағы қарастырылған. Одан кейін тағы бір сұрақ, аталмыш заң жобасы аясында Астана халықаралық қаржы орталығы сотының құқықтық мәртебесін ерекше аталады, осыны туралы өзіңіз толығырақ айтып кетсеңіз. Жалпы мына осы Астана халықаралық қаржы орталығында даулар болатын болса, қатысушылардың ортасында немесе олардың органдарымен бір келіспеген жағдай болатын болса, ондай даулар осы орталықтың өзінің сотында ғана қаралады. Яғни орталықтың өзінің соты болады, ол екі сатылы сот болады, ол уақытында қарап шешім шығарып береді. Оның орындалуы Қазақстанның заңнамасы арқылы жүзеге асырылатын болады. Сонда менің түсінуімше халықаралық қаржы орталығының соты қазақстандық сот жүйесіне бағынбайды.
Оның өзі, иә, өзінің соты, соттық жүйесі болады, сол арқылы ретті. Бұл әлемдік тәжірибеде бәр жерде бар. Өйткені қазіргі кезде көптеген, мысалы, кәсіпкерлер, мысалы, жалпы біздің сотқа барғаннан гөрі, негізінен арбитраж сотқа барғанда өздері соны ұнатады, мысалы. Өйткені ол жерде тез шешіледі, екі жаққа мәмілеге келуі мүмкін. Сонда кәсіпкерлер арасында, мысалы, кәсіпорындар арасында кейбір дау-дамайларды сол соттың өзі шешеді. Иә, соттың өзінің құзыры болады, сол шешеді. Ал сол соттың шешімін орындау біздің өзіміз заңнамамызға сәйкес жүзеге асырылады. Ал енді осы Астанадағы халықаралық қаржы орталығы жалпы ел экономикасының дамуына қандай серпін береді? Әрине, мына елбасымыздың бастамасы да осы елдің экономикасын дамыту болатын. Яғни бұл біріншіден елге инвесторларды тартуға қолайлы жағдай тудырады. Яғни инвесторлар өздерін осы қаржы орталығында тіркеу арқылы өздерінің акцияларын сол бағалы қағаздарын осы сатып одан пайда табуы мүмкін. Сонымен бірге қаржы орталығында қор биржасы болады. Сол қор биржасы жұмыс істеп жаңағы қаржы нарығын дамытуға өзінің әсерін тигізеді. Яғни осы қор биржасында тіркелген, оның тізімінде болған жаңағы компаниялардың, инвесторлардың акциясы немесе жаңағы бағалы қағаздарын жаңағы сатқан кезде олардың өсетін құнынан салық төленбейді. Сонымен бірге оларға егер акцияларына немесе жаңағы бағалы қағаздарына дивидендтер, сыйақылары алынатын болса, оларда жаңағы салықтан босатылатын болады. Яғни бұл қазіргі кезде инвесторларға да, жалпы компанияларға да тиімді. Енді сіз жалпы айтып өттіңіз ғой, мына соның ішінде инвестициялық тартымдылықты арттыруға тереңірек үңілсек, осындай қандай мүмкіндіктер береді? Мүмкіндік. Біріншіден, бізге шетелдік банктер келуі мүмкін. Шетелдік қаржы ұйымдары осы жаңағы қаржы ұйымында қатысушы болуы мүмкін. Олар егер де өзінің қаржысын Қазақстан экономикасына беретін болса, біздің банктер мысалы 20-25% жаңағы несие беріп жататын болса, олардың қаржысы, мысалы, несиенің пайызы 3-4% болуы мүмкін. Бұл біздің кәсіпкерлерге тиімді болады және біздің кәсіпкерліктің әлеуетін арттырады деп мен ойлаймын. Жалпы қазіргі кезде кәсіпкерлерге не керек? Ол кәсіпкерлерге ең жеңілдетілген несие керек, жұмыс істеуіне ыңғайлы жағдай керек. Ал біздің банкілер оларға 20-30% несие берсе, олар ертең қалай қайтарады? Міне осы жағына тиімді. Екіншіден, жалпы әлемдегі ірі компаниялар осы қаржы орталығында өздерінің акцияларын жаңағы тізім тіркейтін болса, өздері қатысушы болатын болса, олар да осы жаңағы нарықты игеруге атсалысады. Яғни біздің экономикамызға инвестиция салуы мүмкін ертең. Сол арқылы біздің кәсіпорындар бәсекеге қабілетті жаңағы және технология және құрал жабдықтармен қамтамасыз етілуі мүмкін. Енді ел экономикасына әкелетін пайдасы туралы айттық қой. Одан бөлек Астана халықаралық қаржы орталығы егер құрылса, оның мына Орта Азия аймағында қала берді, Еуразиялық экономикалық одақ бар, ТМД елдері арасында теңдесі жоқ жоба. Осы тұрғыда жалпы осы Орталық Азия аймағына, одан бөлек мына Еуразиялық экономикалық одақтың экономикасының дамуына қандай мүмкіндіктер ашады деп ойлайсыз? Жалпы бұрынғы тәуелсіз, қазіргі тәуелсіз мемлекеттер достастығының ішінде, сонымен қатар мына Еуразиялық экономикалық одаққа қатысатын мемлекеттердің ішінде Қазақстан бірінші рет осы өзінің елордасында, астанасында осындай халықаралық дәрежедегі жаңағы қаржы орталығын құрып отыр. Оның жұмысы ендігі жылы басталады. Міне, ол сол басқа да, мысалы, Ресей болсын, жаңағы мысалы Беларусь мемлекеті болсын, осы қаржы ұйым арқылы да, біздің қаржы орталығы арқылы да өзінің жұмыстарын жандандыруы мүмкін. Ол бізге тиімді, мысалы. Енді жаңа атап өткендей, мына Астана халықаралық қаржы орталығы сияқты үлкен жобаны іске асыру үлкен жауапкершілікті әкеледі. Осы тұрғыда біздің еліміздің алдында қандай тәуекелдер тұр, қандай тетіктер ерекше ескерілу керек деп ойлайсыз? Бірінші, біз мына Алматы қаржы орталығын құрғанда жіберілген қателерді қайталамауымыз керек. Яғни ұлттық банк осы қаржы орталығының бүкіл қызметтерін болашақта мына бақылап, жалпы мына әлемдік халықаралық стандарттарға сай жүзеге асыру керек деп мен ойлаймын. Сонымен қатар мына бұл қаржы орталығын ұлттық банк өз бюджетінен қаржыландырылатын болғандықтан да сол қаржыны тиімді пайдалану керек. Оны анау шашып жіберуге болмайды қазіргі кезде қаржыны. Тиімді пайдаланып, осы қаржы орталығын дамытуға жұмсау керек осы қаржы.
Одан бөлек мына Алматы қаржы орталығын құрудағы сәтсіздікке байланысты мына мемлекеттік органдар, ведомстволар бір-бірімен арасындағы байланыс тығызданып, жаңа бекемдей түсу керек деп ойлайсыз ба? Иә, сонымен бірге мына мемлекеттік органдар бұл қаржы орталығының жұмысына жаңағы араласып, оған бөгет жасамайды бұл жерде. Бұл заңда қарастырылған, өйткені олардың өзі құжаттарын өздері қаржы орталығының қатысу органы болады, сол өзі қабылдайды. Бұл әлемдік қаржы орталығының жаңағы құжаттарына сәйкес болу керек. Сондықтан да бұл жерде олардың бұл жұмысқа араласуына жаңағы құқық берілмейді. Одан кейін тағы бір сұрайын деген, мына Астана халықаралық қаржы орталығы сияқты ауқымды жоба өз-өзін қаншалықты ақтайды? Әрине, бұл енді алыс болашаққа арналған сұрақ шығар, бірақ сарапшы ретінде қандай баға бересіз өз-өзін ақтау жағынан? Жалпы менің ойымша, бұл Астана халықаралық қаржы орталығы құру, оның жұмысын арғалай егерде жалғастыратын болса, жақсылап ол өзін өзі ақтайды. Өйткені біріншіден жаңағы қаржы нарығын біз дамытамыз, екіншіден қаржылық қызметтің сапасын арттыруға қол жеткіземіз. Бұл экономикаға керек шарттар негіз. Қазіргі кезде кәсіпкерлікті қолдауға байланысты да осы қаржы бізге керек. Немесе біз жаңадан бір жобаларды жүзеге ассақ та, қаржыландырсақ та бізге жаңағы қаржы керек. Сондықтан да ең бірінші тиімді қаражат көзі пайда болады елде. Және де осы қаржы орталығы арқылы біз өзіміздің жаңағы экономикамыздың қалай даму үстінде екенін бақылап көре аламыз. Әлемдік деңгейде оны салыстыра аламыз, әлемдік деңгейде қалай болып жатыр мысалы. Өйткені біздің кәсіпкерлер егер де сол жаңағы Астана халықаралық қаржы орталығындағы қор биржасында олардың акциялары болмаса, немесе тізімінде акциялар болмаса, бағалы қағаздар онда болмаса, олар қалай әлемдік деңгейге басқа мемлекеттерге шыға алады мысалы? Міне сондықтан да бұл жағынан қарағанда бұл тиімдірек деп мен ойлаймын. Осы халықаралық қаржы орталығының ашылуына байланысты мына 2017 жылдың 1 қаңтарынан бастап Ұлттық банк Астанаға көшіп келеді екен. Осы тұрғыда сұрайын дегенім, екінші деңгейлі банктердің жағдайы қандай болады? Енді қазір біздің білуімізше көпшілігі Алматыда ғой. Олар да көшіп келе ме? Жалпы екінші деңгейдегі банктер өздерінің жұмыстарын қазіргі кезден бастап жақсарту керек. Өйткені 5 жылдан кейін біздің жаңағы елге мына шетелдік банктер филиал ашуға немесе жаңа қаржы ұйымдарын осында орналастыруға рұқсат беріледі. Сол кезде олардың жағдайы қиындау болады. Сондықтан да қазірдің өзінде олар бәсекеге қабілетті болып, қаржысын арлы-берлі жұмсамай осы экономиканы дамытып, осы кәсіпкерлікті жалпы біздің жақсы жобаларды қаржыландыруға жұмсап, содан пайда табу керек. Ал енді Алматыға келетін болсақ, Алматыда банктердің көбі Алматыда орналасқан, олар осы жақта филиалдарын ашуға да болады. Жалпы менің ойымша Алматыға қаржы орталығы кетті дегенмен Алматы ол дамымай қалады деген сөз емес. Ары қарай ол Алматы үлкен біздің қала ретінде, бұрынғы астанамыз ретінде ол дамуын ары қарай жалғастырады. Өйткені Алматыда не жақсы дамыған? Шағын және орта бизнес жақсы дамыған. Міне оның экономикасы осыған байланысты. Сонымен бірге мына қаржы қызметтерін көрсету ол жақта жақсы дәрежеде міне. Сондықтан банктер ол жақта да жұмыстарын жалғастырады. Осы жақта да жұмыстарын жалғастыруы мүмкін. Енді қазіргі таңда қазіргі қаржы қызметтері еліміз бойынша орталығы осы Алматы қаласы болып есептеледі ғой. Кейін осы Астана халықаралық қаржы орталығы ашылғаннан кейін жаңағы бұрынғы Астанамыз шетте қалып қоймай ма, назардан тыс қалып қоймай ма деген көпшіліктің көкейінде сұрақ бар. Жоқ, Алматы ешқашанда назардан тыс қалған емес. Өйткені біздің бұрынғы Астанамыз ретінде жалпы осы қазақтың, Қазақстанның көрікті бір қаласы ретінде ол дамуын ары қарай жалғастырады. Оған өзінің бюджеті де жетеді деп мен ойлаймын Астананың. Сонымен бірге ондағы жұмыс істеп отырған кәсіпкерлердің де әлеуеті оған толық жетеді. Студиямызға келіп жаңа ой пікіріңізбен бөліскеніңізге үлкен алғыс айтамыз. Ал көрермендерге айтарым, еске сала кетейік, бүгін бізде қонақта Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Нұртай Сабильянов болды.